Ел тәуелсіздікке қол жеткізген жылы дүниеге келген ұл-қыздар бүгінде білімді, өзіндік айтар ойы бар азаматтар. Ақмолалық жастардың арасында саналуан мамандықты игеріп, елдің қарыштап дамуына үлес қосып жүргендерді аз емес. Білім, медицина, кәсіпкерлік, спорт саласында толағай табысқа жеткен 5 аспап мамандар көп. Мәселен, Алена Каламиец биатлоннан халықаралық дәрежедегі спорт шебері. Жалпы тәуелсіздік құрдастары қазірдің өзінде айтарлықтай жетістіктерге қол жеткізіп, аймақтың дамуына зор үлес қосып келеді. Тәуелсіздік біздерге жалпы жастарға үлкен-үлкен мүмкіндіктер берді, болашаққа жол ашты. Мен қандай да бір жетістікке жетіп атсам, биіктен көрініп атсам, ол әрине ең алдымен тәуелсіздіктің арқасы деп ойлаймын. Мәселен, тәуелсіздіктің арқасында біз сапалы білім алдық. Өзім Қазақ ұлттық өнер университетінде мемлекеттік грантпен кино теледраматургия мамандығы бойынша оқыдым. Бұның бәрі әрине тәуелсіздіктің арқасы. Сонымен қатар көптеген жетістіктерге жетті. Өзіміздің дәстүріміз, салтымыз ақырындап қалпына келе жатыр. Бұның бәрі тәуелсіздіктің берген бізге үлкен сыйы деп есептеймін. Жоспарлар қазақ руханиятына үлес қосу, жалпы қазақтың сөз өнері арқылы қазақтың бай шұрайлы тілін әлемге таныту. Егемен елмен қатар өскен менің мақсатым айқын, ойым азат. Басқаша болу мүмкін емес. Өйткені 1991 жылы туған. Мен бодандықтан бостандыққа аяқ басқан шақта өмір есігін аштым. Мұғалім болуды бала күннен армандадым. Бұған себепші болған менің атам. Ол кісі 40 жыл ұстаздық етіп, өмірін шәкірт тәрбиелеуге арнаған еді. Менің бұл арманым орындалды. Қазір мен 17-ші мектеп гимназиясында ағылшын тілі пәні мұғалімі және тәрбиесі жөніндегі директордың орынбасары болып қызмет етемін. Алға қойған мақсатым саналы, сауатты, жаңашыл, шығармашыл, ұрпақ тәрбиелеу, отанға септігін тигізетін, отанын шексіз сүйетін патриот тәрбиелеу. Жиынға қатысушыларға елбасы және тәуелсіздік залына экскурсия өткізілді. Мұнда еліміздің тәуелсіздік жылдарындағы ең маңызды жетістіктері таныстырылды. Жүріп өткен 30 жыл қажырлы еңбек пен тиянақты тірліктің нәтижесі. Облыс әкімінің орынбасары Айна Мүсірәлімова сөзін осылай бастады. Весь год под этой датой будем идти. Тәуелсіздіктің 30 жылдығын жоғары дәрежеде атап өту мақсатында жыл бойы түрлі іс-шара өткіземіз. Себебі мұндай тарихи сәтті қалт жіберіп алмауымыз керек. Ол үшін ғылыми қоғамдастық та шет қалмайды. Ел тәуелсіздігі әрбір қазақстандықтың тағдырына жазған сый. Ең алдымен бұл сіздердің басты мерекелеріңіз. Өйткені елді алға сүйрейтін сіздер. Белсенді жастар мақсат мүдде жоспарларымен бөлісті. Мәселен, Зелимхан Хашиев бүгінде табысты кәсіпкер. Болашақта бизнесін дамытуға ниетті. Кездесудің соңында тәуелсіздік құрдастарына облыс әкімінің атынан естелік сыйлықтар табыс етілді. Жанслу Женқул, Аслан Абуталепов, Дархан Мжибаев, Жамбыл Балтаев, Кокшақпарат.